әншілердің есімдерін білмейтін адам жоқ. Олар өздерін әлемдік деңгейдегі әнші ретінде таныту үшін талай тер төккені анық. Ал біздің қазақ әншілері шетелге өздерін таныталып жүрме? Ол үшін не істеу керек? Жаңа болып атқан конкурстарға жиі барып тұру керек. Кубалықтар болсын, басқа мемлекеттен әншілер болсын, өздерінің тілінде орындайтын болса, ол ән ол жақта да хит болады. Осы Қайрат бауырымыз Нұртас жақында ғана үлкен аренада Астана мен Алматыда өткізді. Сол кезде бір елдің бір шулағаны бар. Нюша қазақша өлең айтты деп. Әнші Абай Бегей жақында Куба еліне жол тартпақ. Әншінің «Аспанға қараймын» хит әнін осыдан 2 жыл бұрын кубалық қара маржандар орындап, біраз танымалдылыққа ие болған еді. Тіпті осы ән арқылы қазақ тойларында ән салып, қомақты қаржы да тапты. Абай топтың жеке кешіне қонақ ретінде шақырылған. Кубаға былтыр 2015 жыл баратын болғанбыз. Мен енді отбасымда қайғылы жағдай болғаннан кейін осы кезге шегеріп ол жаққа баратын мақсатымыз біз шақырту алғаннан кейін ғана баратынбыз. Енді әркім әртүрлі түсінуі мүмкін. Бүгінде топпен бірге әнші де қызу дайындалып жатыр. Қазақ әндері шетелде қаншалықты танымал бола алады деген сауалды Абайға да қойған едік. Кубада танымал бола ма деген сұрағыңызға негізінде ән хит болса, егер сол кубалықтар болсын, басқа мемлекеттен әншілер болсын, өздерінің тілінде орындайтын болса, ол ән ол жақта да хит болады. Енді біздің қазақ тілі көп мемлекеттер білмейтін болғаннан кейін қазақша әнді басқа мемлекеттерге айтып жеткізу қиын. Ресей әншілерін шақырып, тіпті Нюшаның өзін қазақша сайратқан әнші Қайрат Нұртас көпшіліктің есінде қалды. Ел ішінде Қайрат Ресейдің шоу-бизнесіне кеткелі жүр деген әңгіме де тарады. Ал сахналық әріптестері әншінің бұл әрекетін өнердегі деңгейін көтеру үшін жасалған деген пікірде. Мысалы, екінің бір істесе қайда қалыпты осы дейді. Кейде біз өзі бір жастарға топырақ шашуға дайын тұрамыз. Музыка ұлтқа бөлінбейді. Бұл дәстүрлі әнші Рамазан Стамғазиевтің пікірі. Әлемді бағындыру үшін халықаралық байқауларға жиі қатысу керек деген әнші оны тіпті танылудың ең оңай жолы деп біледі. Танымал болуы әнші тынымсыз еңбек істеу керек, тынымсыз іздену керек. Қазір 21 ғасыр әрине бұрынғыдай емес. Кез келген дүниенің төрт бұрышындағы қаншалықты конкурстар болып жатыр, солардың барлығына тың көзбен қарап. Славян базары байқауы енді менің көптен күткен арманым болды, менің бағымды ашты үлкен сахнада. Ал халықаралық байқаудан кейін Димаш Құдайбергеновке ұсыныс көп түсіпті. Турция мемлекетінде өткен концерт әлемнің 60 шақты мемлекетінен тікелей эфирде көрсетілген болатын. Димаштың орындауындағы халық әні «Дайдидау» 80 елді қамтитын әлемдік радио жүйесіне енгізілді. Яғни бұл әнді 4 миллиардқа жуық халық тыңдайды деген сөз. Іріктелген 80 әннің қатарына кірді. Енді қазақтың халық әні «Дайдидау» әлемнің ең үлкен радиостанцияларында ойнатылатын болады. Бүкіл әлемдік деңгейде үлкен ротация ойнап жатыр. Февральдың 12-ші жұлдызынан бастап жүзеге асады. Әнші Лұқпанның сахнада өнер көрсеткеніне 25 жыл. Продюсер өзге елде жұлдыз атану үшін кәсіпқой продюсермен жұмыс істеу керек дейді. Мәселен, көрші ел Ресейдің шоу-бизнесіне ену аса қиын деген пікірде. Не бар? Этап 3 слой дейді ғой. 3 бөлімнен тұрады яғни. Халыққа танымал емес, бірақ ән айтып жүргенде жақсы айтсын, жаман айтсын. Одан кейін біраз танылып қойғандар, сосын 3-ші жағы слой не? Әбден халық түрін көрмесе де даусынан танитын, яғни Пугачева. Бұл жас әнші Қанат Үмбетов болса, өзге елдегідей шоу-бизнестің дамымағанын алға тартады. Дегенмен өнердегі әріптесі Қайрат Нұртас сынды ресейлік жұлдыздармен шоу-концерт ұйымдастыру әншіні шетелге танытуға өз септігін тигізеді екен. Бастысы қарапайым халықтың көңілінен шығу керек, тіл білу керек. Ең бастысы сол мемлекетке барып шоу-бизнесіне кіре алсаң, содан кейін солардың тілімен ғана өлең айтсаң, сен таныласың. Қазақ әнші жоқ. Мысалы үшін
қарапайым мысал өзіміздің осы өмірден өткен Батырхан ағамыз, Батырхан Шөкеев ағамыз. Ол жаққа барып қазақша өлең айтқан жоқ. Ол жаққа барып орысша өлең айтты. ТМД аймағы мен түркі тілдес елдер ғана емес, шоу-бизнестің бағын ашуы мүмкін елдер жетерлік. Бірақ кімнің бабы келісері, кімнің бағы жанары әзірге белгісіз. Ал танимысың сен мені, мен қазақтың баласы деп бір әнші әлемге шығып жатса, бүкіл қазақ тілеуін тілері анық.